Сәлем достар, лайк басып, каналыма тіркеліп, жаңа видеоларды көру үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Алдағы уақытта денсаулыққа пайдалы кеңестермен көбірек бөлісетін боламын. Жүктілік. 62 тамырын иіп, сәбиін әлдилеуге дейін кезең әсіресе жас аналар үшін жұмбақ та қуанышты. Ал баланың дұрыс дамуын қамтамасыз ету әйелдің басты міндеті. Ананың бойына бала біткенге дейін 1 ай бұрын жүктілікке дайындалған абзал. Дайындалғанда істелетін жұмыстар: иммунды жүйені күшейту, темекі шекпеу керек, алкогольді сусын тұтынуды тоқтату, зиянды әрі жүйкені тоздыратын жұмысты ауыстыру, уақытылы және сапалы тамақтану. Бір сөзбен айтқанда, болашақ ананың жүктілік басталмай жатып салауатты өмір салтын ұстануы маңызды. Болашақ ананың бойына бала біткенде оның иммундық жүйесінің әлсіреуі мүмкін. Содан да жас ана уақытша жайсықтарға кездесіп, көбінде көңілсіз, ашуланшақ, тіпті болмаш нәрселерге жылап жіберетін болады. Себепсіз көңіл күйі жиі өзгеріп, бірде қуанып жүрсе, бірде ашуланады. Бұл әйел адамның ағзасында болып жатқан гормондардың қайта құрылымына байланысты. Тіпті бойында бұрын өз байқамаған сырқаттар көрініс беруі мүмкін. Кейбір әйелдерге мұндайда жеген тағамы сіңімді болмай, әлсіреп, 9 айдың басым бөлігін ауруханада өткізсе, енді бірінде жүктілік жаға ма деп қаласың. Өйткені мұндай болашақ аналар ажары әрленіп, толысып, жүктіліктің әйел үшін ең әдемі шақ екенін айналасына паш етіп жүреді. Тағы бір қызықты жайт: антрополог ғалым Оразбек Смағұловтың айтуынша, нәресте ананың құрсағында 9 ай жатқанда адам баласының бүкіл биологиялық эволюциясын қайталайды. Маман ретінде менің бір таңғалғаным, осы уақыт аралығында шарана құртқа да, балыққа да, маймылға да ұқсайды. Тек 7-8-9 айлығында ғана адамға ұқсап өмірге келеді. 9 айда нәрестенің өсу процесін зымыранның ұшқандағы уақытына теңер едім. Сондықтан ананың балаға жүкті кезінде оған өмірдегі барлық жағдайды туғызуымыз керек. Ол қиындық көрмеуі тиіс. Сонда ғана біз салауатты ұрпақты дүниеге әкелген болып табыламыз, дейді ғалым. Жалпы жүктілік 3 триместрге бөліп қарастырылады. Енді осы кезеңде әйел бойында құрсақта қандай өзгерістер болатынын анықтап, соған сай болашақ аналарға қажетті кеңестер беретін боламын. Келесі видеоларда 3 триместрді бөліп, ара жігін ажыратып түсіндіретін боламын. Қазақша каналдың дамуына үлес қосып, лайк басып, комментарий жазып, видеоның соңына дейін қарап, жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар.